Сені сағындыңдар ма? Бүгінгі көңіл-күйлерің тамаша деген ойдамын. Себебі Балапан телеарнасының тікелей эфирінде өздерің асыға күткен кім тапқыр ойыны. Бағдарлама жүргізушісі мен, Алихан Рзахан, біз қайта оралдық. Енді күн сайын өздеріңмен бірге қызықты ойындар ойнап, түрлі тапсырмалар орындаймыз. Бағдарламамызды бастамас бұрын өздеріңді өткен білім күнімен құттықтаймын. Оқуда озат болып, жетістіктерге жете берулеріңе тілектеспін. Достар, бүгін өздеріңмен бірге асық иіріп ойнаймыз. Ойын шартын естеріңе салайын. Экранға жеті түсті асық беріледі. Қатысушы ұнаған асық түсін таңдаған соң асық иіріледі. Егер асық алшы түссе, жұмбақ жасырамын. Дұрыс тапқан ойыншыға 5 ұпай беріледі. Тәйке түссе, түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Ойыншы дұрыс жауап үшін 4 ұпай еншілейді. Асық түссе, жаңылпашты қайталап, 3 ұпайға ие болу мүмкіндігі бар. Шік түссе, мақал-мәтелдің жалғасын табу керек. Дұрыс тапқан қатысушының қоржынына 2 ұпай түседі. Ал егер де 10 ұпай түссе, қатысушының жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпайы 0 болса, бірден 2 ұпайға ие болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпай жинаған қатысушы жеңімпаз атанады. Әр сұраққа ойлануға 15 секунд уақыт беріледі. Ойын шарты түсінікті деген ойдамын. Ендіше сәттілік достар. Тікелей эфир нөмірлеріміз 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8 717 2. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем, есімің кім? Сәлем. Есімің кім? Раяна. Раяна, көңіл күйің қалай? Жақсы. Бәрекелді. Ойын шартымен таныссың ба? А? Ойын шартымен таныссың ғой, а? Иә. Бүгін асық иіріп ойнаймыз. Сонымен дайын болсаң ойынды бастайық. Экранға асықтар берілсін. Мінекей, Раяна, экранға асықтар берілді. Асықтың қай түсін таңдайсың? Күлгін түсті. Жақсы. Күлгін түсті асық иірілсін. Асығың бөк түсті. Яғни сен жаңылпашты қайталауың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Келістік пе? Келістік. Қапыда ит қапты, қатты қапты, қатты қатты. Тағы да қайталашы. Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Енді сен кезегің. Қапты қапты, қапты қапты, қапты. Қатты да қатты, қатты, қатты. Раяна, сен алғашқы көрермен болғандықтан мен саған мүмкіндік берейін. Мен тағы бір рет қайталайын, сен мұқият бол. Қапыда ит қапты, қатты, қапты, қапты, қатты. Енді сенің кезегің. Қапыда ит қапты. Қатты. Қапты. Қапыда қатты. Қапшыға қапты. Қапыда қапшық. Қапты, қапты, қапты. Тексерейік. Сен дұрыс қайталай алмадың. Бірақ көңіл күйің түспесін. Себебі сенің асықты иіретін әлі мүмкіндігің бар. Әлі екі мүмкіндігің бар. Қане? Асықтың қай түсін таңдайсың? Сары. Раяна. Жақсы, сары түсті асығы иірілсін. Асығың иірілді, асығың алшы түсті. Яғни сен жұмбақтың жауабын табуың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Ойдың аяқталуын күтпейді. Оны қойсаң сөйлем бітпейді.
Senin oylanuğa 15 sekund vaktin bar. Vakit ketti. Aspa. Oylan. Ötür. Ötür. Bu senin son qayrın aqtı jawabın ba? Ya. Onda men senin jawabını qabıldayım. Qani tekserek. Bəri keldi. Dürüst. Ötür. Rayana, senin qorjınına alaşqa 5 pay tüstü. Seni quttuqtaymın. Bəri keldi. Oyunumuzu jalgastırayık. Келесі, қай тұста сыңдайсың? Көк асықты. Жақсы. Көк тұста сық ерілсін. Сенің асығың тағда алшы түсті. Яғни сен тағда жұмбақтың жауабын табуың керек. Тоңғақты таниды, беті қолын қариды. Сен 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Аяз. Аяз. Аяз дейсің бе? А? Бұл сенің соңғы әрі нақты жауабың ғой, а? Иә. Енді жет тексерейік. Бәрі келді. Дұрыс. Аяз. Раяна, сенің қоржыныңда барлығы 10 ұпай бар. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Бізге тағы хабарлас. Достар, ойынымызды жалғастырайық. Асықтың түсу қалпына қарай тапсырмаларды орындап, тапқыр екеніңді дәлелдегің келсе, хабарлас. Байланыс нөмірлеріміз 797771 және 797772. Астана қаласының коды 87172. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Арзу. Арзу? Иә. Yeah. Жасың нешеде? 6-да. Бәрекелді. Қай қаладан хабарластың? Шымкент. Тамаша. Ойын шартымен таныссың ғой, иә? Иә. Yeah. Дайын болсаң, бастайық. Мінекей, экранға асықтар берілсін. Асықтар берілді, Арзу. Қызыл. Сонымен, қызыл түсті асық иірілсін. Асығың иірілді, асығың шік түсті. Яғни сен мақал мәтелді жалғауың керек. Мен оқиын. Сен мұқият бол. Түйедей бойың болғанша, сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Қане, сен жауабың бар ма? Түйедей бойың болғанша, арзу уақытың аяқталды. Жалғастыра ғой. Арзу, байланыстасың ба? Түйедей ойын болғанша. Түймеде ойын бол. Жақсы, тексерейік. Түйедей ойын болғанша, түймедей ойын болсын. Дұрыс. Енді сенің қоржыныңа 2 ұпай түсті. Енді асықтың қай түсін таңдайсың? Арзу, қане? Жасыл. Жақсы, жасыл түсті асық иірілсін. Сенің асығың бөк түсті. Яғни сен жаңылтпашты мүдірме қайталауың керек. Сен мұқият бол. Ал мен оқиын. Келістік пе? Иә. Yeah. Шалабай саба пісті, шамалап шала пісті. Тағы бір рет қайталайын, сен дұрыс таптың да. Шалабай саба пісті, шамалап шала пісті. Енді сенің кезегің. Қайталап көрші. Арзу, қане?
Arzu, baylansasın ba? Şalabay. Sababsti. Sababsti. Sen muhiyat bol. Men tağı bir et kaytalayın. Şalabay sababsti. Şamalap şalapsti. Ен сенің кезегің? Арзу. Шалап. Шамалап. Шамалап. Шалап. Тексерейік. Бәрекелді Арзу. Сен жаңылтпашты дұрыс қайталадың. Ойынымызды жалғастырамыз. Arzu, senin asıqtı üretin soñğı mümkindigin. Qay tusta asıqtı tañdaysın? Sır. Jaqsı, sır tusta asıqtı üretilsin. Senin asıqın şık tüstü. Yani sen tağı da maqal matelde jalğastıruğın kerek. El ağasız bolmaz. Senin oylanuğa 15 sekund uaqtın bar. Kel ağasız bolmaz. Jalğastıra qoy. Qani? Arzu, senin uaqtın ayaqtaldı. Baylansasın ba? Tan jalğastır. A? Tağı bir et qaytalıp jiberşi. Ел ағасын болмасын. Иә. Жалғастыра ғой. Таң ағасы болмасын. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді Арзу. Сен дұрыс жауап бердің. Сенің қоржыныңда барлығы 7 ұпай бар. Арзу, сен барлық сұраққа дұрыс жауап бергендіктен мен саған бір мүмкіндік бергім келіп тұр. Кімге сәлем жолдайсың? Анама, әжеме, апама. Жақсы. Арзудың ата-анасына, ата-әжесіне бізде сәлем жолдаймыз. Арзу, хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Сау бол. Достар, ойынымызды жалғастырайық. Байланыс нөмірлеріміз 79-77-71. Және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, сендер хабарласамын дегенше, керемет бір жаңалықты жаңалықпен бөліскім келіп тұр. Қыркүйектің 15-і, 16-сы, 17-сі күндері Астана қаласындағы Конгресс холда Комик-кон Астана фестивалі өтеді. Қызық шоу, әсерлі бағдарламадан құр қалма. Біз сені таңға жайып шарада күтеміз. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Анель. Анель, жасы нешеде? 8-де. Бәрекелді. Қай қаладан хабарласып отырсың? Орал қаласынан. Тамаша. Сен ойын шартымен танысысың ғой, а? Иә. Ендеше бастайық. Қане, экранға асықтар берілсін. Мінекей, Әнел. Асықтың бірін таңдай ғой. Қай асықты таңдайсың? Таза бақша. Жақсы, қызыл тұста сұқы елісін. Асығың шық түсті. Яғни сен мақал мәтелді жалғастыруың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Балапан ұяда не көрсе, сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Балапан ұяда не көрсе, сенің 5 секунд уақытың қалды. Ха.
болғанда сонан Және? Еді. Тексерей. Балапан. Тексерей. Балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі. Дұрыс. Сенің қоржыныңда алғашқы 2 пайың бар. Бәрі келді. Енді асықтан қай түсін тыңдайсың? Қане? Жасыл түсін. Жақсы, жасыл түс асық иірілсін. Асығың иірілуде. Асығың шық түсті. Яғни сен тағы да мақал мәтелді жалғастыруың керек. Қане? Туған жердің күні де ыстық. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Туған жердің күні де ыстық. Сенің 5 секунд уақытың қалды. Күні де ыстық. Жақсы, тексерейік. Бәрекелді. Туған жердің күні де ыстық, түні де ыстық. Сен мақал мәтелді дұрыс жалғастырдың. Сенің асықты еретін соңғы мүмкіндігің. Асықтан қай түсін таңдайсың? Сары түсін таңдаймын. Жақсы, сары түсті асық ерілсін. Асығың 10 ұпай түсті. Яғни сенің жинаған 4 ұпайың 2 еселеніп 8 ұпай болды. Анель, ойынды соңына дейін көр. Бізге хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Достар, сендер хабарласамын дегенше, мен Қадыр Мырза Әлі атамыздың домбыра өлеңінен үсінді оқып берейін. Екі шектің бірін қатты, бірін сәл-пәл кем бұра. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Білген келсе біздің жайды, содан сұра тек қана, одан асқан жоқ шежіре, одан асқан жоқ тана. Достар, біз бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Ойын, менде Қадыр Мырза Әлі атамыздың атына берілген мектепте білім аламын. Достарыма тікелей эфирден сәлем жолдаймын. Сендер де хабарласыңдар. Ойынға қатысамын десең, 79-77-71 және 79-77-72 нөмірлеріне хабарлас. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, бізге хабарласқан келесі көрерменіміз бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Әсия. Әсия, жасың нешеде? 8-де. Бәрекелді. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Алматы қаласына. Тамаша. Алматы қаласында ауа райы қалай? Салқын. Ал бізде жаңбыр жауып тұр. Қане, ойын шартымен танысасың ғой, Әсия? Иә. Ендеше бастайық. Қане, экранға асықтар берілсін. Мінекей, Әлфия. Асықтар берілді. Қайсы асықты таңдайсың? Қызыл. Жақсы, қызыл асық иірілсін. Асығың иірілді, асығың бүк түсті. Яғни сен жаңылтпашты қайталауың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Келісіп пе? Дән. Дән дәулет, дәулет дән. Сән сәулет, сәулет сән. Мен тағы бір рет қайталайын. Дән дәулет, дәулет дән. Сән сәулет, сәулет сән. Енді сенің кезегің? Дән дәулет, дәулетті, сән дәулет, сәулетті. Жақсы, тексерейік. Әлфия, сен жаңылтпашты дұрыс қайталай алмадың. Көңіл күйің түспесін. Көңіл күйің түспесін, себебі сенің асықты еретін әлі 2 мүмкіндігің бар. Асықтың қай түсін таңдайсың? Қоңыр. Жақсы, қоңыр түсті асық ерілсін.
асығын иірілді, асығын тәйке түсті. Яғни сен әр түрлі тақырыпта бір сұраққа жауап беруің керек. Ешкінің төлі қалай аталады? Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Лақ, бұл сенің нақтары соңғы жауабын ғой, а? Лам. Жақсы, тексерейік. Қане, бәрі келді, дұрыс, лақ. Ешкінің төлі лақ деп аталады. Сенің қоржыныңда 4 ұпай бар. Әлфия, сенің асықты еретін соңғы мүмкіндігің. Асықтың қай түсін таңдайсың? Күлгін. Жақсы, күлгін тұстасықты, күлгін тұстасықты иірілсін. Асығың иірілді, асығың 10 ұпай түсті. Яғни сенің жинаған 4 ұпайың 2 еселеніп 8 ұпай болды. Сені құттықтаймын. Ойынды соңына дейін көр. Хабарласқаныңа рахмет. Сау бол. Сау бол. Бәлкім сен жеңімпаз атанарсың. Достым, ойынға қатысып, жеңімпаз атанғыларың келсе, тікелей эфирге хабарласыңдар. Байланыс нөмірлеріміз 797771 және 797772. Астана қаласының коды 8, 717-2. Жеңімпаздарымызға Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Достар, бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Сен тікелей эфирдесің, есімің кім? Әлихан. Әлихан, менімен аттас екенсің. Жасың нешеде? Онда. Бәрекелді. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Ақтөбе қаласы Ырғыз ауданы. Тамаша. Ойыншартмен танысысың ғой, иә? Иә. Ендеше ойынымызды бастайық. Экранға асықтар берілсін. Мінеке, Әлихан. Асықтар берілді. Қайсы асықты таңдайсың? Көк. Жақсы. Көк түсті асық иірілсін. Асығың иірілді, асығың алшы түсті. Яғни сен жұмбақты шешуің керек. Мен жүгірсем, ол да жүгіреді. Мен мүдірсем, ол да мүдіреді. Қане, сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Мен жүгірсем, ол да жүгіреді. Мен мүдірсем, ол да мүдіреді. Ол не? Ол да жүгіреді. Мен мүдірсем. Уақытың аяқталды. Жел. Жел. Бұл сенің нақты әрі соңғы жауабың ба? Иә. Жел. Жақсы. Тексерейік. Дұрыс жауабы көлеңке екен. Бірақ сенің көңіл күйің түспесін. Себебі сенің асықты еретін әлі екі мүмкіндігің бар. Қане, асықтың қай түсін таңдайсың? Қоңыр. Жақсы. Қоңыр түсті асық иірілсін. Қоңыр түсті асық иірілді. Асығың шыр түсті. Яғни сен мақал мәтелді жалғастыруың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Өтіріктің құйрығы. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Өтіріктің құйрығы. Өтіріктің. Сенің 5 секунд уақытың қалды. Қане. Жауабың дайын болса, мен қабылдайын. Қане, жауап бар ма? Жоқ. Әлихан. Жақсы, олай болса жауабын бірге көрейік. Өтіріктің құйрығы бірақ тұтан. Біліп жүр, Әлихан. Енді асықтың қай түсін таңдайсың? Сенің соңғы мүмкіндігі. Қызыл. Жақсы, қызыл түсті асық иірілсін. Асығың иірілді, асығың алшы түсті.
Яғни сен жұмбақтың жауабын табуың керек. Мен оқиын, сен мұқият бол. Жерге шашып шапақ нұр, көкте күміс табақ тұр. Сенің ойлануға 15 секунд уақытың бар. Асықпа, ойлан. Жерге шашып шапақ нұр, көкте күміс табақ тұр. Күн. Сенің уақытың аяқталды. Күн. Соңғы әрі нақты жауабың ба? Иә. Тағы да ойланып көрші. Қане? Жауап бар ма? Әлде күнді қабылдай берейін бе? Жаңбыр. Күн бе әлі жаңбыр ма? Күн, күн. Жақсы, тексерейік. Бәрі келді. Дұрыс. Күн. Алихан, хабарласқаныңа рахмет. Ойынды соңына дейін көр. Сау бол. Сау бол. Достар, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Сәлем. Есімің кім? Нұрбол. Нұрбол, жасың нешеде? 12-де. Бәрі келді. Қай қаладан хабарласып отырсың? Орал қаласынан. Тамаша. Бүгін көп ойынды бастауға дайынсың ба? Иә. Ойын шартымен танысың ғой, иә? Иә. Бүгін біз асық үйіреміз. Аха. Ендеше экранға асықтар берілсін. Мінекей, асықтар берілді. Нұрбол, байланыстасың ба, Нұрбол? Достар, байланыс үзіліп кеткен секілді. Достар, ойын шартын тағы бір рет түсіндірейін. Экранға жеті түсті асық беріледі. Қатысушы ұнаған асық түсін таңдаған соң асық иіріледі. Егер асық алшы түссе, жұмбақ жасырамын. Дұрыс тапқан ойыншыға 5 ұпай беріледі. Тәйке түссе, түрлі тақырыпта бір сұрақ қойылады. Қатысушы дұрыс жауап берсе, қоржынына 4 ұпай түседі. Асық бүктісе, жаңылпашты қайталап, ойыншы 3 ұпайға ие болады. Шық түссе, мақал-мәтелдің жалғасын табу керек. Дұрыс тапқан қатысушының қоржынына 2 ұпай түседі. Ал егерде 10 ұпай түссе, қатысушының жинаған ұпайы 2 еселенеді. Ал ұпайы 0 болса, бірден 2 ұпайға ие болады. Бағдарлама соңында ең көп ұпай жинаған қатысушы жеңімпаз атанады. Достар, байланыс нөмірлерімізді тағы бір мәрте еске салайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8, 71-72. Достар, бізге хабарласыңдар. Бүгінгі тікелей эфирде біз асық үйіріп ойнадық. Достар, міне, жеңімпаздан анықтайтын уақыт келді. Әне міне дегенше бүгінгі эфирге берілген уақыт аяқталыпты. Білім күнімен сендерді тағы бір рет құттықтаймын. Бүгінгі ойынымызға хабарласқан көрермендердің қайсысы ең көп ұпай жинады екен? Бірге көрейік. Раяна 10 ұпай, Арзу 7 ұпай, Әнел 8 ұпай, Әлфия 8 ұпай, Алихан 5 ұпай. Сонымен бүгінгі ойынның жеңімпазы Раяна 10 ұпаймен. Бәрекелді Раяна, сен кім тапқыр бағдарламасының жеңімпазысың? Құттықтаймыз. Балапан телеарнасының атынан арнайы сыйлық ұтып алдың. Достар, осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Балапан арнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше, қош, сау болыңдар!